Сәлем достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен крестикке булочкасын дайындаймыз. Ол үшін бізге 300 грамм жылы сүтке 2 шай қасық ашытқы салып, араластырып 15 минутқа қойып қоямыз, бетін жауып. Енді бір пачка маргарин немесе 200 грамм жібітілген сары майға 100 грамм қант қосып, 1 шай қасық тұз қосып, жақсылап бәрін араластырамыз. 2 жұмыртқа қосамыз. Енді сүтке жаңағы маргаринді бәрін араластырып, қамыр илейміз. Бізге 600 граммдай ұн керек болады. Міне жақсылап бізде осылай қамыр шықты. Жақсылап осылай басамыз қамырды. Сосын 1 сағатқа жылы жерге бетін жауып қойып қоямыз. Ол көтерілгенше біз самамызды дайындаймыз. Кептірілген жемістерді мясорубкадан өткізіп, қантын салып, дайындап қоямыз. Міне біздің қамырымыз көтерілді. Енді осылай видеодағыдай істейміз. Жан-жағын осылай кесеміз пышақпен ақырын. Салмамызды саламыз жаңағы. Міне видеодағыдай осылай істейміз. Міне бізде осындай крестик болып шықты. Қалғандарымен дәл осылай жасап шығамыз. Міне біздің крестиктарымыз осындай болып шықты. Енді бетін жауып 10-15 минутқа қойып қоямыз. Міне бізде 15 минутымыз өтті. Енді бетіне жұмыртқаның сарысын жағып, духовка жібереміз. Міне осындай болып крестиктарымыз пісіп шықты. Өте әдемі, өте дәмді. Міне осындай начинкасы өте көп. Міндетті түрде дайындап көріңіздер. Өте дәмді болып шығады. Шаймен ішкенге күшті.